Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Шахтинск қаласында жеке үйлер секторының тұрғындары үшін жылу ақысы бірден 3 есеге көтерілген. Бұл шешіммен келіспеген халық коммуналды қызмет ұсынушы бекіткен жаңа тарифпен күресіп келеді. Вы должны брать нас дифференцированно на 20% больше, но никак не на 300%. Қарағандыдағы Михайлов ауданының тұрғындары батпаққа батқан жолдардың азабын тартуда. Жұртшылықтың берекесін қашырған жол қашан жөндеу көреді. Здесь вот должны были заасфальтировать, и никак не заасфальтировали. До сих пор вот по грязи ходим. Ағымдағы айдан бастап күшіне енген жаңа заң еліміздегі автомектептердің жабылуына әкеп соқтыруы мүмкін. Ал басшылық өкілдері болса, жүргізушіні жауапкершіліктен жұрдай қылатын жобаны қатаң сынауда. Шахтинск қаласында жеке тұрғын үйлер иелері үшін жылу құны бірден 3 есеге көтерілген. Коммуналды компания наурыз айында жылу есептегіш құралдары жоқ ғимараттарға берілетін қызмет ақысын жаңаша есептеп те үлгеріпті. Алайда Шахтинск теплоэнерго мекемесінің бұл қылығы халықтың наразылығын тудырды. Әділдік іздеген тұрғындардың мәселесімен арнамыздың тілшісі танысып қайтты. Венера Зарипова Шахтинск қаласындағы жеке үйлер секторының тұрғыны. Жылу қызметінің құны жаңа тариф бойынша есептелгенін үй иесі наурызда түбіртек келгенде ғана білген. 107 шаршы метрді құрайтын баспанасының жылуы үшін осыған дейін айына 8000 теңге көлемінде төлеп келген Венера жаңа есеп бойынша 22497 теңге төлеуге міндетті. Қызмет ұсынушы Шахтинск теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болса, жылу есептегіш құралдары жоқ үйлер үшін жаңа тарифті Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің департаменті бекіткендігін айтады. Оған сәйкес 1 гигакалория жылудың құны енді 3025 теңгені құрайды. Бізде жылу есептегіш құралдары жоқ жеке үйлер үшін 1 гигакалория құны 3025 теңге, ал Астанада 1 гигакалория үшін 1070 теңге төлейді екен. Сонда бұл Елордадағы тарифтен де қымбат, қайдан шыққан баға? Мұндағы 350-ге жуық жеке үй иелері орталық жылу жүйесіне осыдан 6 жыл бұрын қосылған. Әр қайсысы баспаналарына жылу құбырларын өз қаражаттарына тартқан көрінеді. Шахтинск теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері мердігер болған бұл жұмысқа әр үй 300 мыңнан 400 мың теңге көлемінде ақы төлеген. Тұрғындар қызмет ұсынушы бұл құбырларды өз меншігіне алып кеткен шығынды қайтарудан бас тартып отқандығын айтады. Шыдамдары таусылған халық құзырлы мекемелерге хат жолдапты. Жағдаймен жақсы таныс жергілікті басшылық жиын ұйымдастырғанымен қараша халықпен кездесуге қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы басшысынан басқа бірде бір әкімшілік қызметкер келмеді. Бұл жайт жиналғандардың наразылығын тудырды. Вы говорим о законе, о соблюдении закона, а вы не можете, вы ограниченная ответственность, вы от всего откажетесь. Ну что, проголосуем, что уходим отсюда. Ал Шахтинск теплоэнерго компаниясының атынан келген өкілдерді қойға шапқан аш қасқырдай қоршау алған жұрт олардың аузын да аштырпады. Әдемі слайдқа да алданбаған халық соңғы шешімнен басқа ештеңеге де құлақ қоймайтындарын білдірді. Ал шешім мынадай. Шахтинск теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биылғы жылу маусымын ескі бағамен аяқтауды жөн санапты. Дегенмен күзде басталатын жаңа жылу маусымында 1 гигакалория бағасы бәрібір 3025 теңгеге көтерілетінін ескертті. В связи с этим мы даем отсрочку. Бізге тиімсіз болса да биылғы жылу маусымын ескі тариф бойынша аяқтаймыз. Келесі маусымға дейін тұрғындарға таңдау жасауға мүмкіндік бердік. Яғни олар жаңа тарифпен келіседі, не біздің қызметтен бас тартады. Тағы бір жолы бар. Ол жылу есептегіш құрылғы орнатып, пайдаланған жылу үшін ғана ақы төлеу. Тұрғындар қызмет ұсынушы орнатуға кеңес берген жылу есептегіш құралдарының құны 300 мыңнан 500 мың теңге аралығында екендігін айтады. Бір қызығы сол жылу есептегіштері бар үй иелері қызмет үшін 40 мыңға дейін төлеп жатады.
жатқандықтарын айтады. Сөздерінше, ақша үнемдемей, керісінше шығынға батқан. Келесі маусымға уақытша шегерілген қымбат тарифмен тұрғындар әлі де күресеміз деп отыр. Артық төлеуге келіспейміз деген халық керек болса өз баспаналарын қайтадан пешпен жылытуға көшуге дайын. Представителей власти нету, я тоже считаю. Бүгінгі жиынға жергілікті билік өкілдері қатыспады. Біз бұны әкімшілік қызметкерлерінің жеке сектор тұрғындарының мәселесіне немқұрайлы қараушылық деп түсінеміз. Біз күресімізді тоқтатпаймыз. Сотқа арыз жаздық. Коммуналды қызмет үшін артық төлейтін жағдайымыз жоқ. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Михайлов ауданының тұрғындары мұндағы жолдардың жөндеу көрмей отырғандығына наразы. Көктемен күз мезгілін сескене қарсы алатын жұртшылық биылда амалсыздан батпаққа қарық болатын түріміз бар дейді. Қарабалшықтың кесірінен қарағандылықтар жұмысынан кешігіп, балаларын мектепке алып бару қиынға соққан. Михайлов ауданындағы жер үй тұрғындары көктем келгелі бері жол жүру қиыншылық тудырып отырғандығын айтады. Шолпан Ахимова мұнда 12 жылдан бері тұрады. Сөзінше мұндағы жолдар 40 жылдан бері жөндеу көрмепті. Талай жылдан жол тауқыметін тартқан тұрғын такси қызметін шақырса, оларда бұл жаққа келуден ат тонын ала қашады дейді. Жағалай ылғай батпақ. Көктем мен күзде осы жағдай қайталанады. Ленинград көшесіндегілер жұмыстарына бара алмай қалған кездері болды. Ол жақта да балшық. Аялдамалар жайлы мүлдем айтқым келмейді. Батпақтан аяқ алып жүргісі жолда мезі болған жұрт бұған дейінде әкімшіліктермен жауапты органдарға тиісті өтініштерін жолдапты. Алайда шенділерден діттеген мақсаттарына жетпеген мекемелердің табалдырығын тоздырған тұрғындар еш оң нәтижеге жетпегенін айтып налыды. Әкімшіліктегілерден қайыр жоқ. Ондағылар өздерін ретке келтіріңдер. Бізде қаладағы көшелер бар дейді. Сонда мұндағы біздер кімге керекпіз? Дәл мына көктемгі лайсанға толған жолмен Михайлов тұрғындары үйге де жұмысқа да барады. Жұртшылықтың сөзіне сенсек, мұндағы көше аралары мүлдем жөндеу көрмеген. Аталған мәселенің салдарынан бұл жерлермен арнайы көліктер де өте алмайтын көрінеді. Ал билік өкілдері болса, Михайлов жолдарын ретке келтіруге қаражаттың болмауы себеп дейді. Олар ағымдағы жылы ешқандай да жөндеу жұмыстары жүргізілмейтінін айтып, бірден шорт кесті. Біріншіден бізде жаңағы магистральды көшелер жөнделеді. Одан соң жаңағы біздің жолаушылар көлік жүретін көшелер, өзіңіз көріп отырсыз, қалада мынандай бас көшелердің көбісі де бізде қазір қанағатсыздырлық жағдайда болып тұр. Сондықтан аталған көшелер биылға өкінішке орай біздің жоспарға кіріп отырған жоқ. Жолдың жөнделмеуінен зәрезап болған жұрт енді не істерлерін білмейді. Ал жергілікті атқамінерлерден тұшымды жауап күткен тұрғындар келер жылды күтуге мәжбүр. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Киров полиция бөлімі ғимаратсыз қалмақ. Осыдан 2 жыл бұрын бой көтерген нысанның құрылысы қаржының жоқтығынан тоқтап тұр. 2014 жылы республикалық бюджеттен бөлінген 200 миллион теңгемен өткен жылы облыстық бюджеттен берілген 29 миллион қосымша қаражат жаңа кеңсе жұмысының 45%-ына ғана жеткен. Ал нысанның толықтай аяқталуы үшін 660 миллион қажет. Облыс әкімінің алдында есеп берген Бауыржан Исабаев ішкі істер департаментінің бұл мәселеден құлағдар екенін жеткізді. Қарағанды облысында биыл 39 әлеуметтік нысан бой көтереді. Осы мақсаттағы жұмыстарға 10,2 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Оның 5,2 миллиарды республикалық қазынадан, 2,7 миллиарды ұлттық банктен бөлінеді. Ал жергілікті бюджеттен 2,3 миллиард теңге бөлінген. Әлеуметтік нысандар қатарында білім саласына қатысты құрылыстар да бар. Ал денсаулық сақтау саласына қарасты 28 нысан бой көтеруі тиіс. Оның ішінде 2 дәрігерлік амбулатория жуырда пайдалануға беріледі. Барлық дәрігерлік 27 амбулаторияның 16-сы республикалық бюджеттен, қалған 11-і облыстан қаржыландырылды. Қолданысқа берілген амбулаториялар Абай ауданына қарасты Құрма және Бұқар жау ауданына қарасты Баймырза елді мекендерінде ашылып отыр. Баяндамашының айтуынша, әзірге екі құрылыстың аяқталуына қаражат жетпей қалған. Олардың бірі Киров полиция бөлімі болса, екіншісі Нұр ауданындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені. Одан бөлек Саран қаласындағы қазанды құрылысы бойынша сот істері де жалғасып жатыр.
Сала басшыларына және жауапты тұлғаларға әлеуметтік маңызы бар нысандарды қатаң бақылауға алып, назарларында ұстауды тапсырамын. Ал қала және аудан әкімдеріне құрылыс жобаларының жұмыстарын дұрыс әрі нақты ұйымдастыруды міндеттей отырып, өз мерзімінде бітірулерін жүктеймін. Барлықтарыңыздан да жауапкершілікті күтемін. Естеріңізге сала кетейік, Саран қаласындағы қазандық құрылысы 2013 жылдан басталған болатын. Ол кезде 150 миллион теңге қаржы бөлінген. Алайда құрылысқа салғырт қараған мердігердің кесірінен нысан құрылысы дер кезінде аяқталған жоқ. Сондықтан қала әкімшілігі сотқа жүгінуге мәжбүр болған. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Бразилиядағы жазғы олимпиадаға баратын балуандардың жағдайы қандай? Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев Грек-рим еркін және әйелдер күресі федерациясының қызметкерлерімен бірлесіп көшпелі жиын өткізді. Жиын барысында сала мамандары қандай жұмыстар атқарылып жатқанын және қаншалықты қаражат қажет болатынын сарапқа салды. Жиын барысында екі мәселе талқыланды. Оның біреуі жақындап қалған жазғы олимпиадаға дайындық жағдайы. 31-ші рет өткізілетін олимпиада тамыздың 5-і мен 21-ші аралығында жоспарланған. Рио-де-Жанейроға 200-ден аса мемлекеттен 10500 спортшы барады деп күтілуде. Елімізден 100-ден аса спортшы қатысуы тиіс. Осы спорт интернатта 7-ші кластан бастап спорттың 15 түрінен үш жерде дайындайтын боламыз. Біздің бұл Қарағандыдағы спорт интернаттан бөлек біздің филиалымыз Теміртауда 140 балаға бұл жерде спорттың 9 олимпиадалық түрінен бұл жерде де біздің спортшыларымыз дайындалып жатыр. Жазғы олимпиадалық ойындарда 42 спорт түрінен 300-ден аса медаль жиынтығы дайындалған. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы Бразилияға баратын спортшылардың тізімін жасады. Онда 7 олимпиадалық сайыс түрінен 17 спортшы ел намысын қорғамақ. Оның ішінде 2 балуан күрестен бақтарын сынайды. Күреске футбол, хоккей, командалық ойындардай қыруар қаржы кетпейді. Менің ойымша қаржылық басқа да мәселеріңіз шешіледі. Әрине бәрі болмаса да шамамыз келгенше тырысамыз. Жиында қаралған екінші шара Қарағанды өңірінде күрес саласын дамыту. Кәсіби спортшыларды өзімізден шығару үшін елді мекендерде спорттық үйірмелер ашып балаларды жас кезінен дайындауға жет. Дегенмен Қазақстаннан шыққан азаматтар да көптің сенімін ақтап жүр. Бұл олимпиадада солай болуы тиіс дейді сала басшылары. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында тағы бір жасөспірім бала жоғалып кетті. Нөмірі 22-ші мектептің оқушысы Вадим Карженков 31-ші наурыздан бері із-түссіз кеткен. 16 жастағы бозбала дос қызымен ұрысып, ұялы телефонын сындырып тастаған екен. Содан бастап Вадимді ешкім көрмеген. Қазіргі уақытта 8-ші сынып оқушысына туыстары мен достары іздеу салуда. Ішкі істер департаментінің ақпараты бойынша жас жеткіншекті іздеу амалдарын полиция қызметкерлері де бастап кеткен. Вадимнің достары қала тұрғындары мен автобус жүргізушілеріне оның суреті мен сырт келбетін танытатын белгілері жазылған қағаздар таратты. Дегенмен әлі хабар жоқ. Мектептегі ұстаздары Вадимге қарапайым, сабырлы бала деп мінездеме берді. Вадимді сипаттайтын болсақ, бойы 180 сантиметр, көздері қара, қара шашты. Ерекше белгілері сол жақ бетінде үлкен мең бар. Қандай да бір ақпарат немесе көргендер болса, төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласуын өтінеміз. Өзге де жаңалықтар жөнінде ағымдағы айдан бастап күшіне енген жаңа заң еліміздегі автомектептердің жабылуына әкеп соқтыруы мүмкін. Енді ғана қолданысқа енген жүйе бірнеше адамды жұмыссыз қалдырмақ. Ішкі істер министрлігінің бастамасынан кейін жүргізуші куәлігін алғысы келгендер автомектептерге емес халыққа қызмет көрсету орталығына ағылуда. Мамандардың жанайғайымен үйде оқып куәлік алуға құмартатындардың мәселесін тілшіміз тарқатады. Жаңа заң автомектептердің қалталарын қағуда бұрындары ағылып келетін курсанттар қазір азайған. Ал басшылық өкілдері болса, жүргізушіні жауапкершіліктен жұрдай қылатын жобаны қатаң сынауда.
Менің ойымша кез келген атана балаларының халыққа қызмет көрсету орталықтарында 3-4 рет теориялық білімді тапсырғандарына риза болар. Алайда бір нәрсені ұмытпаған абзал, себебі көлік жүргізуді үйрету ол жерде жабық алаңда өтеді. Ал қала көшелері жаңа ғана куәлік алғандар үшін нағыз сынақ болмақ. Біздер осы жайтты ескере отырып, қоғамдық бірлестіктермен бірге дәл осы деңгейде қойылатын талаптардың күшейтілуін сұрайтын боламыз. Қаламыздағы көлік жүргізу орындарында кезгерген талап білдіруші адам машинаның рөлін бұруды үйреніп қана қоймай, жол қозғалысының ережесін жатқа біліп, жүргізуші психологиясында меңгеріп шығады. Сондай-ақ жол көлік оқиғасы орын алған жағдайда өзін қалай ұстау керек екендігін де үйренеді. Ал жаңа енгізілген ереже автомектептерде нені өзгертті? Біздің сауалымызға автомектеп басшылығы өкілдерінің берген жауабы былай болды. Непременно нам нужно будет пересмотреть. Әрине, бізге барлығында қайта қарап шығу керек болады. Оның ішінде бюджет нормасы да бар. Әрине, автомектептер жабылар, қосылар. Алайда біз өз кезегімізде жекелеген тұрғындарға көлік жүргізуді үйрететін боламыз. Біздің негізгі мақсатымыз, біз қалтамыз жұқарып қалады деп тұрғаным жоқ. Біз үлкен жауапкершілікті жүктейтін деңгейге салғырт қарамауларын сұраймыз. Олар халыққа қызмет көрсету орталығында емтихан алу үшін орналастырылатын техникаға сенбейді екен. Пайдан емес, курсанттар білімін ойлап отырмыз деген директор жаңа жүйе жемқорлыққа жол ашып береді дейді. Осылайша жаңа технологияны сынға алған басшылар шешім ақылдаспай қабылданғанын айтуда. Біз былай тұрайық, халықтан сұраған ешкім жоқ деп отыр. Ал халық пікірі әртүрлі. Білмеймін, дұрыс емес сияқты. Енді оны оқып, нетіп алғаннан кейін барып алу керек сияқты. Өзің несі курсын оқып. Дұрыс емес, оқу керек, көру керек, әйтпесе олар былай алса, ол түкті де үйренбейді, сосын соқтығысып аварияға ұшырайды. Конечно, неправильно. Только в ГАИ. Автошкола, ГАИ, как у нас и так дилетантов на дороге хватает. Посмотрите на наши автобусы, как они ездят. Я не знаю, в какой они школе, в каком ГАИ они получали. По-моему, они вот так, как вы говорите, получили их. Ну, конечно, правильно, в ЦОНе все быстро, так все, я вот оформляла тоже документ, там быстро все делается это, да. Ну, я думаю, почему нет, все равно многие покупают, так что какая разница. Лучше, ну, люди, которые умеют водить, им не обязательно проходить, многие же сами практикуют и могут выучить так. Онлайн оқуға қарсы басшылар автомектептер жаппай жабылса, Қарағандының өзінде ғана 100-ден астам адам жұмыссыз қалады деп отыр. Ал еліміз бойынша нәпақасынан айырылатындар қаншама. Сондықтан қаламыздағы бірнеше автомектеп басшысы бірігіп, премьер-министр кеңсесі мен министрлікке жауапкершіліктің жүктелуін күрделендірсін деп хат жолдамақ. Меруерт Балкеева, Олжас Қапбасов, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалық. Нығмет Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-лицейінің оқушылары кезекті доданан жеңіспен оралды. Бұл жолы білім ордасының тәрбиеленушілері елордамызда өткен халықаралық дебат сайысында үздік өнер көрсетіп, 44 медальді қанжығаларына байлап қайтты. Айта кетерлігі, аталмыш турнир ағылшын тілінде өтті. Аймағымыздың абыройын асқақтатып қайтқан жас шешендерді сыныптастары мен ұстаздары құрметпен күтіп алды. Сәуір айының 1 мен 2 аралығында өткен дебат ойындарына Нығмет Нұрмақов атындағы білім ордасынан барған оқушылар көңіл қуантарлық жаңалықтармен оралды. Сайысқа қатысқан 15 бала 6 алтын мен 38 күміс медаль иеленген. Осы байқауда үздіктердің қатарынан көрінген Қанат Исабек сайыста әділ қазылар қатарында болған екен. Аталмыш мектепте білім алып жатқан Қанат осы байқауға биыл алғаш қатысып отырғандығын айтады. Ол білімімен жақсы нәтиже көрсетіп, 2 алтын мен 4 күміске қол жеткізген. Жарыс таза ағылшын тілінде өткен болатын және біз басқа жалдармен тәжірибе алмасып конкурс тартысты болғанын байқадық. Өйткені әр адамдардың, әр команда өзінің есесін жібермеуге тырысып бар күштерін салдық. Біз де бар күшімізді салып мектебіміздің және облысымыздың және республикамыздың атын әлемге шығаруға тырыстық. Биылғы дебат турниріне әлем бойынша Америка, Индия, Пакистан, Филиппин, Түркия сынды елдерден келген 300-ден астам оқушылар қатысқан. Олар екі топқа бөлініп сайысқан. Олар The World Schoolers Cup байқауында дебат жүйесі бойынша шеберлік таластырған. Бұнда дебат жүйесімен өткен жарыста біздің балаларымыз содан кейін жазудан да, айтудан да, сөйленімнен де өз білімдерін көрсете білді. Біздің мектеп білімін беріп жатқан білімдерін өз деңгейінде, халықаралық деңгейде көрсете білген балаларымызға біз өте ризамыз. Аталмыш жарысқа Нығмет Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-лицей екінші мәрте қатысып отыр. 2015 жылға қарағанда осы жылғы нәтиже әлдеқайда жақсырақ. Өткен жылы 6 бала бар, 1 алтын мен 20 күміс медаль алса, биылғы жылы бұл нәтиже екі есеге арта түсті.
Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Жүргізушілік қабілетіңізді арттырып, балаңыздың көліктің қыр-сырына қаныққанын қалайсыз ба? Онда сізді Underground Karting клубы шақырады. Мұндай спорт түріне негізделген карт көлігін 7 жастағы баладан ересектерге дейін жүргізуге мүмкіндігі бар. Арнамыздың тілшілері экстремалды спорт түрін бақылап көру үшін облысымыздағы жалғыз жабық картинг клубында болып қайтты. Михаил Боярскийдің жасы 9-да болса да, карт көлігінің құлағында ойнайды. Аталмыш клубтың жанынан қыркүйек айында ғана құрылған мектептің алғашқы тәрбиеленушілерінің бірі бар болғаны 5 айдың ішінде ғана кішігірім көлікті меңгеріп үлгерген, аптасына 2 рет жаттығады. Тыңғылықты дайындықтар оң нәтиже берсе керек, клубта жасақталған Underground командасына өнер көрсетуге ие болған Михаил Қырғызстанда өткен картингтен ашық чемпионаттың жүлдегері атанды. Алдағы додаларға қатысатын айтқан жас өспірім Қырғыз елінің Тоқмақ қаласында өткен жарыстағы толқыныстарымен бөлісті. Я не волновался. Менде аса қорқыныш болған жоқ. Жарысты аяғына дейін жеткізетініме сендім. Жақсы нәтижеге қол жеткіздім. Автомобильді ұнатқан соң ба, бұл жерге келіп жаттыққанда жақсы әсер аламын. Ашылғанына небәр 2 жыл ғана болса да, картинг клубының жетістіктері жетерлік. Облысымыздағы жалғыз ғана жабық клуб барлық еуропалық стандарттарға сай дайындалған. Ал мұндағы карттарда 70 км-ге дейінгі жылдамдықта жүруге мүмкіндік бар. Экстремалды спорт түріне қызығушылық танытқан кез келген адам алдымен қауіпсіздік ережелерімен танысып, көліктің қалай басқарылатыны туралы кеңестер айтылады. Орталық жаттықтырушылары әр адамға көңіл көтеруге жақсы мүмкіндік бар дейді. Тренировки, в принципе, у нас проводятся. Бізде жаттығулар жалпы ұжыммен бірге өткізіледі. Балаларды да топ бойынша дайындаймыз. Бұл жекелей дайындықтан гөрі қызығырақ. Себебі балалар өзара жарысу арқылы бір-бірін тартып, түйзеріп кете алады. Ал ересек адамдармен жекелей сабақтар өткіземіз. Бұл олардың жүргізушілік қабілеттерін арттыруға мүмкіндік береді. Клубтағы арнайы ашылған мектепте 7 жастан бастап балалар дайындалады. Түрлі топ бойынша жаттығуға мүмкіншілік бол. Карт көлігін басқарып, арнайы жасалған жолда жүруге қызығушылық танытқандар болса, мына нөмірлер арқылы хабарласып сұрастыруына болады. Нұрлат Қонысбай, Олжасқа бас Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.